Моля келді үйге. Бұны алып келіп қойдым. Думаю, азыр кайсы жака муну илип койсом деп. Мо жака илип койсомбу же мо жака илип койсом? Тоқта, түсірме. Түсірмес. Дизлайк тастады. Әне, көрдің? Әне. Поздравляю. 18-ге толып жатырмын, құттықтап қойыңыздар. Ты еще молодой. Негізі, осы соңғы күндері менің басымнан түрлі оқиғалар өтіп кетті және де менің психологический состоянием күрт нашарлады деп айтсам да болады. Сіздер мені білесіздер, я очень эмоциональная. И және де мен бір адамға жүгінуге жаңағы тура келдім деп айтсам болады. Сондықтан алмаға да киім қарап жүрік, келе салысымен. Иә, осылай папа екеуің решила. Мынауындай бар екен. Как ты? Киіп көрсеші, ұнаса. Мынау қымбаттау. Бір таңдап жатыр, өзім шок болып жатырмын. Менің жігітім 35-ке келіп жатыр, представляете? 35, капец. Наконец-то, короче, приземлились. В общем, Алматы еще страшнее, жара на улице.